Бізді қоршаған әлем атомдардан құралған. Демалатын ауамыз да, жер де. Тіпті өзіміздің денеміз де атомдардан тұрады. Атомдар кез келген материяның кішкентай құрамдас бөлігі. Олардың қаншалықты шағын екендігін елестетудің өзі қиын. Атомның ені миллионнан бір миллиметрдің оннан бірін ғана құрайды. Бір түйір құмның өзінде триллиондаған атом бар. Бұл өте қуатты электронды микроскоптың көмегімен түсірілген атомдардың суреттері. Мынау жылтыраған кремний. Ал мынау көмірдегі атомдары. Әртүрлі элемент атомдары бір-бірінен ерекше болғанымен барлық атомдарға тән. Мейлі ол алтын немесе гелий болсын, ортақ түпкі құрылым бар. Әр атом үш негізгі элементар бөлшектерден тұрады. Олар протондар, нейтрондар және электрондар. Атомның көп бөлігі бос кеңістік. Оның ортасында шағын ғана тығыз шар болады. Оны ядро дейді. Протондар мен нейтрондар ядроның ішінде орналасады. Ядро атом көлемінің триллионнан бір бөлігін ғана құрса да, атом массасының басым бөлігі осы ядроға келеді. Протондар әрдайым оң зарядталған, ал нейтрондардың заряды болмайды. Ядроны қоршаған бос кеңістіктегі мына кішкентай нүктелер теріс зарядталған электрондар. Олар атомды айнала қозғалады. Атомдағы электрондар саны мен протондар саны тең келеді. Оң және теріс зарядтар тең болғандықтан, атомдар әр қашан бейтарап болады. Атомдарды бір-бірінен ерекшелейтін протондар саны. Ол атомдық нөмір деп аталады. Сол арқылы алтынның алтын, ал мыстың мыс екені анықталады. Ең жеңіл атом сутек атомы, ол бір ғана протоннан тұрады. Атом құрамында екі протон болса, онда ол гелий, 8 протон болса, оттегі атомы болғаны. Атом құрамындағы электрондар мен протондардың саны бірдей болғандықтан, атомдық нөмір атомдағы электрондардың саны жайлы да дерек береді. Ол өз алдына элементтің реакцияға түсу қабілетіне ықпал етеді. Сонымен көзге көрінбесе де атомның ролі ерекше зор. Әрбір жеке дара атом және олардың жиынтық құрылымы бізді қоршаған ортаны құрайды.